12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, құрметті теледидар көрермендері, назарларыңызға серпіліс хабарын ұсынамыз. Жамбыл облысы да биыл 85 жыл толып отырса, Әулиеата өңірінің үштен бір бөлігін алып жатқан Мойынқұм ауданының 60 жылдығы. Облыс орталығынан шалғайда жатқан елді мекендердің жағдайы қандай? Бүгінгі хабарымызда сол туралы баяндайтын боламыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар ағайын. Күні кеше ғана Қазақстан Республикасы парламенті палаталарының бірлескен отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ел халқына жолдауын жариялады. Онда ол еліміз бойынша әділетті Қазақстан құру үшін халық болып бар күш-жігерді жұмсау қажет екендігін қадап айтты. Мұның бәрі ең алдымен халықтың қалауымен жасалуда. Сондықтан біз алған бетімізден қайтпаймыз, бағытымыздан таймаймыз. Бүгін біз алға қойған жоспарымызды пысықтап, мақсаттарымызды айқындаймыз, деді ол. Жасалған қолайлы жағдайды тиімді пайдаланып, жаңа инвестициялық кезеңді бастауымыз қажет. Үкімет және әкімдер экономиканың құрылымын өзгертуге баса назар аударуға тиіс. Еліміздің тұрақты дамуына мүмкіндік беретін жаңа тетіктерді қарастырған жөн. Сайланған әкімдердің жұмысын жан жақты зерделедік. Соның қорытындысы бойынша түбегейлі шешім қабылдадық. Келесі жылдан бастап жаңа жүйеге бір жола көшеміз. Бұдан былай аудан және облыстық маңызы бар қалалардың әкімдері тікелей сайлау арқылы ғана қызметке келеді. Әкімдердің өкілеттік мерзімі аяқталуына қарай, яғни ротация мерзімі жеткенде, сайлау біртіндеп өткізіле береді. Ел президенті айрықша тоқталған тағы бір мәселе жол болды. Автокөлік жолдардың жай-күйі өзекті мәселе. Мен бұл туралы осыған дейін де айттым. Биыл елімізде 12 мың шақырымға жуық жол салынып жөнделіп жатыр. 2,5 мың шақырымға созылатын облысаралық және ауданаралық жолдарды орта деңгейде жөндеуге арналған бағдарламаның мән-маңызы зор. Дәл осы жолдармен жұрт өте жиі жүреді. Сондықтан бағдарламаның ауқымын кеңейтіп, оған кемінде 10 мың шақырым жолды қамтуды тапсырамын, деді президент. Ел мен елді жермен жерді байланыстыратын күре тамыр әрине ол жол. Соңғы жылдар республикалық жолдармен қатар облыстық және аудандық мәндегі жөнделіп жатқан көлік жолдары көп. Олардың ішінде облыс орталығынан шалғайда жатқан Мойынқұм ауданындағы елді мекендердің көшелері де назардан тыс қалған емес. Мәселен, 207 түтіні бар 1000-ға жуық тұрғын тұратын Ұланбел ауылында 7 көше болса, бүгінде оның басым бөлігі тақтайдай етіп тегістеліп асфальтталыпты. Сонымен қатар қазына қоржынан бөлінген 6 көшеге жарық та орнатылған. Мойынқұм ауданы Ұланбел ауылы мынау көшемізге 30 жылдан бері асфальт салынбаған. Мына Құдайға шүкір, биыл мына жас әкіміміздің арқасында ауылымыздың көшесінің бәрі түгел асфальттанды. Асфальттанып, бір жағы жарықтандырды. Ауылымыз жылдан жылға көркейіп жатыр. Мына 3 жыл болды, ауылда бірталай атқарылып жатыр. Үкіметтің ауылдарды дамытуға арналған ауыл ел бесігі нұрлы жол бағдарламаларының шапағатын ұланбеліктерде көріп келеді. Соның арқасында құрылыста қарқын ала түскен, тек көше жолдары ғана емес, жаңа нысандар бой көтеріп, тозығы жеткендер қайта қалыпқа келтіріліп жатыр. Соның бірі күрделі жөндеуден өткен Мұхтар Әуезов атындағы орта мектеп. Жаңа оқу жылына сақадай сай әзірлікпен келіп отырған орта оқу орны 1966 жылы салыныпты. Жарты ғасырдан бері толыққанды жөндеу жұмыстарын көрмеген, әбден тозығы жеткен оқу орны енді міне күрделі жөндеуден өткен. Едендерінен бастап есік терезелерімен қоса жылу жүйелері де алмастырылған. Сонымен қатар заман талабына сай оқу бөлмелері де қайта жасақталып жаңартылыпты. Мектебімізде 163 оқушы білім алуда, даярлық тобында 18 оқушы тәрбиеленуде. Былтырғы оқу жылында мектебімізді 11 оқушы бітірді. 11 оқушыдан 6 оқушымыз жоғары және арнаулы оқу орындарына грант иегері атанды. Былтырғы 2023-2024 оқу жылында бір оқушымыз Жасықбай Абзал Ерғалиұлы алтын белгіге аяқтады. Әрине ол біздің мектеп үшін және ауыл үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Сонымен қатар мектебімізде
40 оқушы әлеуметтік аз қамтылған жағдай төмен отбасы қатарында. Ол оқушыларымыз аудандық білім бөлімінен берілетін көмекпен және бір мезгіл берілетін ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Сол оқушылардың ішінен биылғы оқу жылында екі оқушымыз Қордай ауданындағы лагерге барып демалып қайтты. Әрине, ол оқушыларымыз үшін лагер өте жоғары деңгейде өткізілген. Ол оқушыларды жіберуге атсалысқан аудандық білім бөліміне үлкен рахметтерін ата-аналар алғыстарын білдіріп отыр. Биылғы оқу жылында мектебіміз ағымдағы жөндеуден өтті. Мектебіміз толықтай осы 24-25 оқу жылына толықтайынбыз. Бізде мұғалімдер, мамандар жеткілікті, барлық пәнне мамандарымыз жеткілікті, барлығы оқыған жоғары білімді, сонымен қатар біліктілік курстарынан өткен мамандар. Биылғы оқу жылына толықтай дайынбыз. Қыстық от жағу маусымына қазандығымызда дайын. Қатты отымен жылытылады мектебіміз. Қазіргі таңда көміріміз тасылып берілуде. Мұнда балаларды білімнәрімен сусындататын 38 мұғалім болса, олардың барлығы тәжірибелі педагогтар. Өткен жылды ойдағыдай қорытындылаған оқу орнының педагогтары енді міне жаңа оқу жылына жақсы дайындап келіп отыр. Оқушылардың кітабын оқулығын барлығын таратып қойдық, барлығына да жетті. Мен өзім 4-ші сыныптың жетекшісімін. Мектебіміздің барлығы жаңа құрал жабдықтармен, жаңа парталармен қамтылған. Ұланбел ауылында өткен жылы тек орта мектеп қана емес, мәдениет үйі мен әкімшілік ғимаратына да орта жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Мұнда да барлық бөлмелер қайта жасақталып, пайдалануға берілген. Ауыл әкімінің айтуына қарағанда, соңғы жылдар жүзеге асқан жобалар жетерлік. Ал биылғы жылы Ұланбел ауылдық округінде жалпы 7 көше болатын болса, бір ғана көше асфальттанған болатын. Биылғы жылы құны 128 миллион теңге қаржы бөлініп, үш көшеге, яғни Бегенов, Төлеби, Қазақстан көшелері толығымен асфальттанды. Және де 7 көшенің қазіргі таңда 7-і де жарықтар орнатылды. Ардагерлер үйде жұмыс істеп тұр. Өмір бойы туған жер, өскен елдерінде еселі еңбек етіп, елді мекеннің өсіп өнуіне сүбелі үлестерін қосқан азаматтар әлі де ат үстінде. Ауыл әкімі ақылман ақсақалдармен ақылдаса отырып, жұмысын жандандыра түссе, абыз ақсақалдар елдің ұйытқысы бірлік пен тірліктің тірегі болып отыр. Осы Ұланбел ауылында осы ардагерлер үйі ашылған, соған осында келіп шешілмей жатқан ауылдың әкімшілігінің маңайындағы жұмыстар болса, соны ақылдасып шешіп отырамыз ылғи да. Біздердің ниеміз бен ұсынысымыз, ұйғаруымызбенен жаңағы бірталай жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы Мойынқұм өңірі десек, ең бірінші есімізге малшылар маршалы атанған екі мәрте социалистік еңбек ері Жазылбек Қуанышбаев еске түсері анық. Маңыраған мал өрбітіп, төскейде төрт түлікке толтырған жаз атаның ізбасарлары әлі де баршылық. Өткенге салауат, болашаққа аманат деп отырған қариялар ауылдың тарихын қаттап, көкейлерінде көп нәрсе сақтап жүрген кешегі мен бүгінгінің көнекөз шежірелері десе де болғандай. 1950 жылда осы біздің әкелер сүткен сақпоз деген бар, сүткен сақпозынан 6 атар қой деп келген. Отарға қой деп келіп, сол 6 атардан 50 жылдан бастап көп мал көбейді. Бізде шу негізі Қаракөл сақпоз болған. Содан кейіннен жылдары 60-70 жылдары шу Қаракөл сақпозы деп аталды бұл сақпоз. Жастар әкешесінің ақтаяғын алып, олар да малға кірісті, біраз жастар мал бақты. Сол малдың арқасында осы Ұланбел ауылында сол кезде мынау 10 жылдық мектеп болатын. 10 жылдық мектепте біз 700 балаға дейін оқитын. Енді мына ауыл әкімін өздеріңіз сайлап алдыңыздар. Олай болса жұмысына қанағаттандырса ба? Жалпы ауыл әкімінің тірліктері, өздеріңізбен бір ауыз біршілігі атқарып жатқан жұмыстары сіздерге көңіліңізден шыға ма, сенімді ақтап отыр ма? Өзі сондай ауыл болып өзімізді сайлап алғанбыз. Сол еңбегімізді ақтады, жақсы да тіршіліктер жасап жатырмын. Көшенің бәріне асфальтталды. Әсіпшене көшенің бәріне свет жүргізілді, бәрілік көше жарқырап жанып тұр. Өзі астында өзінің жеке көлігі болса да осы ауылды аралап, тыныс тіршілігімен бәрінен таныс болып жүрген жігіт. Водокашка болды десе, осы кісі шауып барып айтып өрді. Бір жерден айтып тауып кеп, суды да тоқтатып атқан жоқ.
дамудың даңғылына түскен ауылға осындай серіктестер аз үлес қосып отырға жоқ. Мәселен, Қазтрансгазға қарасты оңғыма жүргізетін кен барлау компаниясы жаздық спорт алаңшалар мен балалар антракционын соғып беріпті. Енді бұл ауылда мен тұрғаныма 50 жылдай болды мінекей. Мына мектепте жұмыс істегеніме 30 жыл болды. Осы балалар алаңын салғалы бері өте бізге керемет әсер болды. Себебі балалардың ойнайтын жері жоқтың, қазір осы жерге ойнайды балалар. Кешкісін жас келіндеріміз бар, өзіміз келіп осы жерде отырамыз, балаларды ойнатамыз, демаламыз. Өте керемет салынған мінекей ойын алаңының небір ойнайтын балаларға жағдай жасалған. Мына жерде мінекей спорттық заттарды қойған, және мына жерде волейбол алаңы бар. Салауатты өмір салтына бастайтын спорт кешенінде жаз бойы балалар доппен достасып ойын ойнаса, әртүрлі әткеншектер орналасқан алаң бүлдіршіндердің көңіл көтерер сүйікті орнына айналып отыр. Бар жақсылық балаларға жасап, қомақты қаржы шығарған компанияның бұл тірлігіне әрине ауыл тұрғындары дән риза. Аман келді, кен өндіру барлау осы Ұланбел ауылына баскетбол, волейбол алаңшасы, және де мынау балалар ойын алаңшасы, және стрит вокаут демеушілік тарапынан құны 36 миллионға бізге демеушілік тарапынан жасап берді. Ал енді мынау үлкен компания Амангелді Газ осы демеушілік жасап, осындай балалар алаңын, спорт алаңдарын салып беріп жатыр екен. Ал жалпы осы ауылдың азаматтары, ілкімді жандар өз үлестерін қосып жатыр ма? Ауылдың ажары ашыла түсуіне демеушілік көмектерін көрсетті. Бізде шаруа қожалық жетекшілері, жалпы мәдени көпшілік іс-шаралар болады. Сол кезде демеуші осы шаруа қожалықтар, ауылдың кәсіпкерлері міндетті түрде ол кезең-кезеңмен барлық мерекелік іс-шараларға демеушілік жасап отырады. Және де біз алдағы жоспар құрып отырмыз, осы ауылды абаттандыруға байланысты бұл шаруа қожалық жетекшілер, кәсіпкерлер жинап, ауылға үлкен аллея ашу жоспарланып отыр. Ауыл ажарының ашыла түсуіне жастар да ат салысуда. Өскен өлкеге деген ілтипаты ерекше. Олар өткен жылы ауыл қақпасын тұрғызса, биыл жан жағын абаттандырып жатыр. Оған қажетті қаражатты орталарынан шығарып, құрылыс материалдары мен шикізатты өздері осы өлкеден қазып алып жатса, жұмыс күші де өздері. Ауыл белсенділері бұл іске бел шеше кірісіпті. 2022 жылы ауыл жастарының ұйымдастыруымен Ұланбел қоры құрылған болатын. Ұланбел ауылында қазіргі таңда екі қор бар, Ұланбел қоры және жастар қоры. 2022 жылдың жұмысын айта кететін болсақ, ауылдың сыртында қорым орналасқан бізде. Сол қорымның басына үйшік соғылды. Ол енді қыстың кезінде кішкене жұмысшылар сол жерде қабыр қазған кезде сол жерде жылына тамағын ішетіндей қосымша қасына қажетхана соғылды. Енді биылға келетін болсақ, міне өзіңіз көріп отқандай кигіз үй жобасы жоспарға кіргізілген болатын. Ұланбел қоры жігіттердің ұйымдастыруымен әр жылда біз жоспар құрамыз. Сол жоспарға ауылдың ішіне абаттандыру жұмыстары бар, тал егу жұмыстары бар. Сондай сияқты осы кигіз үй жобасы аяқталғаннан кейін жан жағын қоршаймыз, тал егеміз, навес соғылады жанына. Және де осы кигіз үйге қарама қарсы Ұланбел ауылдық округінің төлқұжаты қазіргі таңда материалдың бәрін дайындап қойдық, фундаментін қалап қойдық. Алла қаласа осы кигіз үй жобасы аяқталғаннан кейін осы төлқұжатқа кірісетін боламыз. Және де сол төлқұжатты біткеннен кейін міне өзіңіз көріп отқандай Ұланбел ауылының кіре берісінде Ұланбел ауылы кермесін екі жағын обделочный жұмыстар дейді ғой жаңағы, сондай екі жағын обделочный жұмыстар жасадық, түнгі жарық орнатып, түнде жанатындай қыламыз. Сосын ауылға кіреберіс 3 шақырым жерге, 3 шақырым жердің 200 метріне 20 тал егілді, қарағаш тал егілді. Және де күзге, осы күз айында 300 талдай егу жоспарлануда. Енді Ұланбел қоры жігіттерінің және кіші қор жігіттерінің әр жылда, жылдың басында жұмыс жоспарымыз бар. Әлі алдағы уақытта ауылға жасалатын жобамыз өте көп, біртін-бірін кезең-кезеңмен жасалып келеді. Ауылда осы кезге дейін тек 2-3 сағат қана берілетін ауызсу мәселесі де тепкілікті шешімін тапқан. Қазір тәулік бойы таза су ағып тұр. Ал газ құбырларын тартып, ауылды газбен қамту келер жылдан бастап жүзеге аспақшы. Ауызсуға келетін болсақ, ауызсуымыз 24 сағат беріліп тұр. Тағы да басқа жұмыстар, осындай ауқымды жұмыстар атқарылуда. Әлде біздің алдағы жоспарларымыз
тағы да бір жеті көшенің енді бір екі көшесі ғана асфальт салу сметалық құжаттарын бәрі дайындап қойдық. Сол сияқты тағы да көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мойынқұм ауданы десе, ең бірінші біздің көз алдымызға елестейтіндігі, есімізге түсетіні, ол әрине малшылар маршалы атанған екі мәрте социалистік еңбек ері Жазыбек Қуанышбаев түседі ғой. Олай болса, мына Ұланбел елді мекенінде мал шаруашылығымен айналысатын өлкенің бірі, мынау сіздердегі қазіргі таңда мал шаруашылығы қалай дамып жатыр? Биылғы мына өзі Ұланбел ауылдық округі мал шаруашылығы бағытындағы ауыл болғандықтан бізде 35 шаруа қожалық тіркелген. Қазіргі таңда өздерінің төрт түлік малдарын өсіріп жатыр. Жалпы қысқы мал азығын жинап үлгерді, шабындықтарын бәрі шабылып, және де қажетті ветеринариялық емдеу шараларының бәрі уақыт кезең-кезеңімен жүргізіліп жатыр. Осы ауыл мал шаруашылығы болғандықтан 35 шаруа қожалық жұмыс істеуде қазіргі таңда. Ауылды дамыта түсу үшін, ауылдың ажарын аша түсу үшін үкіметтік көмектер көп қой. Олай болса, соның бірі ауыл аманаты бағдарламасы елді мекендерге кіріп, қазір көптеген ауылдар өсіп өркендеп жатыр. Олай болса, осы ауыл аманаты бағдарламасы сіздерге келді ме? Биылғы жылы біз ауыл аманат жобасына биылғы жылы кірдік. Яғни қазіргі таңда біздің жоспарлап отырмыз ауылда наубайхана ашу, 5-ші бағыт бойынша көлік жуу орнын, шаштараз сынды біз проектілеріміздің бәрін дайындап қойдық. Алла қаласа қаржыны күтіп отырмыз. Ауыл аманатына барлығына түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Барлықтары құжаттарын дайындап, барлық осы бағдарламаның 5 бағыты бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, қазіргі таңда ауыл қаржыны күтіп отырмыз. Ауыл аманатына 2.5% барлығы құлағдар, барлығына түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Енді мал бағыты болғандықтан мал бағытын, мал бордақылау алаңдарын салу, құс өсіру, жаңа айттым 5-ші бағыт бойынша наубайхана ауылға керек, шаштараз, және де осы жерге қоса кететін тағы да бізде мынау жастарға берілетін мемлекеттік бағыт грант беріледі ғой, 1.5 миллион солды ауылдың тұрғыны жас кәсіпкер ауылға көлік жуу ашты. Сол грант аясында өзін қорғап биылғы жылы жас кәсіпкеріміз көлік жуу ауылға салды. Қазіргі таңда жол жұмыс істеп тұр. Енді болашақта да дами түсу керек қой ауыл болатын болсын. Олай болса, сіздегі болашақтағы атқарылатын жұмыстар, жұмыс жоспарларыңызға да тоқталып өтсеңіз. Енді болашақта атқарылатын жұмыстарымыз, қазіргі таңда бізде мынау үлкен мәселе интернет мәселесі. Біз жерде байланыс актив билайн, алайда шалғай орналасқандықтан бізде үлкен вышка дейміз ғой, сол орнатылды. Қазіргі таңда облыстық цифровизация басқармасымен және де актив кейсел өкілдерімен біз сөйлесіп отырмыз. Осы алды күзге қарай Алла қаласа сол күштермен үш жерде жиын өткізді халықпен. Өйткені ара қашықтық алыс алу болғандықтан біз сол қиындық туғызған, яғни мобильдік байланыс төмендеу болып тұр, жылдамдығы төмен болып тұр. Соны көтеру мақсатында жұмыстар басталып, үлкен-үлкен бағаналар қойып, қазіргі таңда сол жұмыстар жүргізілуде. Мынау енді жалпы бізге биыл ауданымызға 60 жыл толып отыр Мойынқұм ауданында. Осы кейінгі мына тәуелсіздік алған жылдары 30 жылдан аса уақытта мен өздеріңіз көріп отырғандай Ұланбел ауылындағы кезінде болмаған дүниелер болып жатыр. Яғни жаңа айтып өткендей жолдар салынып жатыр, көшелер жарықтандырылып жатыр. Тағы да мына ауылымыздағы мектебіміз 50 жылда ремонт көрмеген, жөндеу жұмыстарын көрмеген, міне сондай алыстағы Шалғай аудан болса да бізге уже жетіп жатыр. Көптеген жетістіктерге жетіп жатыр. Міне облыс көлемінде бірқатар мәселелеріміз облыс көлемінде шешіліп жатыр. Мына облыс әкімдігіне, тағы да аудан басшылығына, облыс басшылығына біз алғысымыз шексіз. Мынау енді көптеген істер атқарылып келе жатыр. Оны өзі ауылдың тұрғындары да игілігін көріп жатыр. Сондықтан да мынау облысымыздың 85 жылдығы және де сонымен қатар ауданымыздың 60 жылдығы құтты болсын. Көптеген биіктерден, белестерден көріне берейік. Ауыл алтын бесік елді мекеннің өсіп өркендеуі үшін осыдан 3 жыл бұрын халықтың өзі таңдап, өздері сайлап алған ауыл әкімінің жұмысы көпшіліктің көңілінен шығып отыр.
барлық деңгейдегі әкімдерді сайлауды ұсынған президенттің ұстанымы да өте орынды болғандығын уақыттың өзі дәлелдеп жатыр. Олай болса, халық мүддесіне қызмет ететін жастарымыздың қатары артып, елдің әлеуметтік тұрмысы жылдан жылға жақсара түсетініне сенім мол. Ауыл ажары асыла түсуіне үкіметтік бағдарламалар көмектесетін жетерлік. Ол алдағы уақытта да жалғасын таба беретіндігі анық. Шалғай жатқан Мойынқұм ауданындағы елді мекеннің бірі Ұланбел болса, ол әлі де өсіп өркендей берет деген сеніміміз бол. Дәл осы жерде мен хабарымды аяқтаймын. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар ағайын.